Грекияда босқындар бас көтеріп жатыр. Ереуілшілері Афинадағы парламент алдына палата құрып жайғасып алған. Олардың дені сириялық әйелдер мен балалар. Ереуілшілер Германиядағы туыстарымен қауышуын жеделдетуін талап етіп отыр. Босқындардың айтуынша, олардың көпшілігінің Грекияға келгеніне бір жылдан асып кеткен. Шамамен 60 мыңға жуық адам Сирия, Ауғанстан мен Ирак елдерінен бастауғылап елге келген. Ал биліктегілер болса, босқындар жақын арада Германиядағы туысқандар мен отбасыларымен қауышады деп отыр. Былтырғыға қарағанда босқындардың тума туысқандарымен қосылуы 27% артқан. Алайда көпшілігі керісінше процесті кешіктіріп жатыр деп бізді кінәлайды. Германия басқа еуропалық елдермен салыстырғанда босқынды көптеп қоныстандырып жатыр. Жұбай мен баламды көрмегеніме 2 жыл болды. Оларды қатты сағындым. Мен күн сайын жылаймын. Грецияда қалғым келмейді. Мен өз балаларымның қасына барғым келеді.